Үй сатам, мұндай хабарландыруды жиі көресіз. Интернетте тіпті көп. Дені мамандардың көмегіне жүгінбейді, өздері сатқылары келеді. Сондағысы шығын шықпасын дегені ғой. Бірақ әлгіндей пәтерді сататын, яки сатып алатын кезде көп адам қиындыққа тап болады. Тіпті алаяқтардың арбауына түсіп қалып жатады. Міне, осыдан аулақ болу үшін қайтпек керек, бүгін осыны саралаймыз. Елде құрылыс қарқыны бәсеңдемеді. Төрткіл дүниені титықтатып тастаған титімдей ғана вирус бұл салаға салқынын тигізбеді. Былтыр 15 миллион шаршы метр тұрғын үй салынған, өсім 16,8%. Тартылған инвестиция көлемі 2 триллион теңге. Ел билігі құрылысты биыл да тоқтатпайды, келсінше үдетпек. Сондықтан елде баспанаға сұраныс азаймайды, мұны сеніммен айтуға болады. Бірақ қаз-қатар тізілген сол үйлердің арасында сатылмай жатқан пәтерлер де бар. Бағасы басқасына қарағанда арзандау, бәлкім кеңдеу шығар, тіпті жөндеу жұмыстары да сапалы жүргізілген болуы мүмкін. Сөйте тұра жұрт әлгіні алуға асықпайды. Неге? Өйткені біз айтқан пәтерлер бірінші яки ең жоғарғы қабатта орналасқан. Төлеген адамдар мына көбіне бірінші қабатта және ең жоғары қабатта орналасқан үйлердің пәтер алғысы келмейді. Оның сыры неде, мәнісі неде? Адамдар мысалға бұрын кеңес одағы кезінде үйлер салған кезде техникалық қабат деген болған жоқ. Сондықтан су ағуы мүмкін пәтерінің шатырынан. Және содан қорқады адамдар. Бірақ қазіргі кезде жаңа салған көп үйлерде техникалық қабат салынады. Сондықтан қорпауға болады. Одан кейін мына жоғары қабаттан пәтер алмайтын себебі судың қысымы аздау болып қалуы мүмкін дейді, кейде жылудың қысымы аздау болып қалуы мүмкін дейді. Сол рас па негізі? Негізі бұрынғы үйлерде иә болуы мүмкін, бірақ қазіргі кезде жаңадан салған үйлер бәрі салынған, жақсы тұрып жатыр адамдар, одан қорпауға болады. Ең басты себеп сол бұрынған қалған су ағады деп қорқады содан. Егер техникалық қабат болмаса мүмкін ескі үйлерде. Негізі осындай қабатта орналасқан пәтерлер басқаларына қарағанда сәл арзандау болады деп жатады, сол рас па? Иә, рас. Басында негізі бағасын жоғарылатып қояды, бірақ алынатқан кезде бағасын түсіруге болады. Сарапшы сыныққа сылтау табылады дегенді меңзесе керек. Рас, кеңес кезінде баспана басқа әдіспен салынды, ал қазір мүлдем бөлек технология қолданылады. Сондықтан риэлторлар бірінші және ең жоғарғы қабатта орналасқан пәтерлерді алудан қорқудың қажеті жоқ дейді. Оның үстіне бертінде салынған үйлердің бірінші қабаты көбіне коммерциялық ұйымдарға беріледі. Көбіне дүкен ашады, одан қалды жеке клиникалар жайғасады. Сән салондары да орналасуы мүмкін. Сондай-ақ кейінгі жылдары салынған үйлердің көбі бейне бақылау камераларымен жабдықталған. Сондықтан бірінші қабатта орналасқан пәтерлерге ұры түседі деген түсінік қазір ескірген. Төлеген, сосын байқайтынымыз мына бірінші қабаттан пәтер алатын кісілер көбіне терезелеріне темір тор орнатып жатады. Ол не үшін? Себебі бұрынғы үйлерді салған үйлерде ұры кіреді деп үйге содан қорыққан. Сондықтан сондай темір торларды орнатқан. Бірақ жаңадан салған үйлерде айналасында бейне бақылау орнатылған. Сондықтан көбінесе қазір аса қоя қоймайды. Бірінші қабатта орналасқан пәтерлер сыз тартады, жер төледен тараған қолаңса иіс қолқаны қабады. Міне, көп адам осыдан күдіктенеді. Алайда біз тілдескен риэлтор мұның бәрін жоққа шығарды. Құрылыс компаниясы елдің қарғысына қалғысы келмесе, шаруаны шикі күйінде қалдырып кетпейді деп сендірді. Басы дауға қалған компаниялар онсызда нарықтан ығысып жатыр ғой. Сол себепті маман ең алдымен әлгі үйді кімнің салғаны көбірек алаңдату керек дейді. Сосын кейбір пәтер банкте кепілдікте тұруы мүмкін. Мұны да ескерген жөн. Банкте кепілдікте тұрған үйлерді, пәтерлерді сатып алатын кезде не нәрсеге мән беру керек? Ең бастысы осындай үйлерді алған кезде оны тексеріп алу керек. Мысалға ондай жағдайда риэлторлардың көмегіне жүгінген дұрыс. Біз мысалға адамдар бізге үй сатып беріңдер деген кезде біз оны алдын ала өзіміз заңгерлермен бірге тексеріп аламыз. Үйдің иесі кім, кепілде тұр ма жоқ па, қандай басқа заттары бар мысалға бәрін тексеріп аламыз. Ал кейбір адамдар мысалға риэлторлардың көмегіне жүгінгісі келмейді, өйткені енді қосымша шығын болады деп ойлайды, сонымен өздігінен әрекет етеді. Ал ондай адамдар қандай нәрсеге тап болуы мүмкін? Ондай бар.
ондай бар, көп адамдар қорқады риэлторлардан. Негізі, мысалы, алатқан кезде алаяқтарға кездесуі мүмкін, алаяқтар кездесуі мүмкін. Олар басқа, мысалы, үйдің иесі болмай тұрып, үйді сатуы мүмкін. Неше түрлі құжаттарын, басқа құжаттарды беруі мүмкін. Оның бәрін тексеріп алу керек заңгерлерін. Алаяқтардың арбауына түсіп, қапыда сан соғып қалғандар бар бізде. Таяуда, Атырауда болған. Төрт бөлмелі пәтер алдым деп, бөркін аспанға атқан тұрғын аз уақыттан соң әлгі үйден қағылып қалады. Қожайыны басқадан болып шыққан сөйтіп 35 миллион теңгесінен әп-сәтте айырылды. Мұндай жайт жиі болмаса да ара тұра кездеседі. Сондықтан мамандар пәтер алатын кезде заңгерлердің көмегіне жүгінген жөн дейді. Кейде тіпті құжаттары жоқ пәтерлерді де сатылымға шығарып жатады. Ондай кезде мамандардың кеңесі сізге ауадай қажет болады. Үйді салып бітіп, адамдар тұру жатқан кезде, бірақ құжаттар дайын емес. Өйткені салынып жатқан жағдайда құрылыс компания бір жағдайға болып қалуы мүмкін. Банкротқа ұшырауы мүмкін. Банкротқа ұшырауы мүмкін, басқа бір жағдай бар мүмкін. Мысалы, құжаттарға қол қоймауы мүмкін біреулер. Сондықтан документтер әлі дайын емес болмай тұрып, адамдар тұрып жатады. Ондай үйлерді сатып жатыр, сатып алып жатыр. Бұдан негізі қорқуға болады, егер бәрін жаңағыдай заңгерлермен тексеріп алса. Ал бір адам басқа адамның атынан негізі сенімхат арқылы пәтер сата ала ма? Иә, ол да болады, бірақ ондай да жағдайлар болған, сенімхатты, басқа сенімхат, дұрыс емес сенімхат деуге болады. Оның жалған сенімхат. Жалған сенімхат, иә. Оны нотариус тексеріп алады, базаларында тексеріп қарап алады. Үйді сатып алу да, оны сату да оңай шаруа емес. Әлгінде пәтер қарастырып жүргендерге азгем ақпарат айттық қой. Енді сол пәтерін сата алмай жүрген жандарға кеңес берелік. Мамандар өтпейтін үй жоқ, тек соны өткізе алмайтын адамдар бар дейді. Сонымен пәтерді жылдам сату үшін не істеу керек? Алдымен бағасын белгілейсіз. Ол үшін жарнама беру сайттарынан ұқсас ұсыныстарды тауып алыңыз. Сөйтіп зерттеңіз, көп жамай бір тоқтамға келесіз. Ізін ала хабарландыру беру керек, бірақ мәтіні тартымды болсын. Ықшам әрі ұғынықты жазуға тырысыңыз, оқыған адам бірден қағып алуы тиіс. Сатылатын пәтердің суретінде салу керек. Әлгі адам қандай баспана алғалы жатқанын бірден көруі қажет. Хабарландыруда сурет болса, қаралым саны да бірден 4-5 есе артады. Пәтерді сатып алуға келген адамдарға сыпайылық таныту керек. Пікір алмасудан тартынбаңыз. Бөлмелер таза әрі жинақы болса, пәтердің жылдам сатылып кетуі бек мүмкін. Сондықтан азгем ақша шығарып, түс қағаздарын ауыстырып қою артық етпейді. Оның өзі үйдің сәнін келтіреді емес пе? Қаперде болатын тағы бір нәрсе үйдің құжаттарын түгендеп қоюға жет. Егер кем кетігі болса, адамдарда күмән пайда болады, ал күдікті сейілту көп жағдайда мүмкін емес. Сосын саудаласа білу керек. Жеңілдік жасауға дайын болыңыз, тіл табыса білгенде ғана тараптар бір тоқтамға келеді. Ал қала іргесінде яки орталықтан алшақ тұратын адамдар үйлерін жылдам сата алмайды. Бағасын әлде қайда арзан қылып қойса да өтпей жатады. Оның бірнеше себебі бар. Қаланың шетінде тысқары аймақта орналасқан үйлерді сату кезінде біраз қиындықтар болады. Неге? Өйткені олар қаланың сыртында орналасқан, инфрақұрылымы онша дамымаған, жанында емханасы, мектебі болмауы мүмкін. Және де, мысалы, көп адамдар енді қалада жұмыс істейтіндіктен, сол жерден автобустар жүрмеуі мүмкін, немесе ажырауы мүмкін. Иә, баспана қыр басында болса да сатып алам дегендер табылады. Шытырлатып ақша санап, алыс-беріске бармас бұрын мына жайтты ескеріңіз. Қала маңындағы үйлердің көбіне құжаты дұрыс болмайды. Жер телімі бәз біреудің атында болуы мүмкін. Одан қалды әлгі баспана сазды жерде салынған шығар. Төңіректе қандай нысанның орналасқанын біліп алу маңызды. Ең керегі жарық, жылу мен ауыз су. Осыларды түгендеп алыңыз. Елеп-екшеп, сонысын електен өткізген адам ғана шалыс қадам баспайды. Сарбаздарды қалай суреттейтін едік? Қырандай қырағы сауысқандай сақ деп жатамыз ғой. Міне, пәтер алатын кезде де тап осындай қабілет керек. Қол қойып жатқан әрбір құжатқа мұқият болыңыз. Білетіндер айтады, үйі бірдің күйі бір дейді. Осы қаперде болсын.